Астанада қоғамдық көліктің жол апатына ұшырауынан қанша адамның зардап шеккені белгілі болды. Қалалық ішкі істер департаменті баспасөз қызметі өкілдері 23 адамның жарақат алғанын растады. Қазір олардың барлығы елордалық үш ауруханада ем қабылдап жатыр. Ал нөмір 10-ші автобусты басқарған жүргізушінің 10 жылдық тәжірибесі бар, дейді мамандар. Ол көзінің кенеттен қарауытып кеткенін айтқан. Сондай-ақ таңертең жұмысқа кірісер кезде дәрігерлік тексеруден өтіпті. Сол кезде техниканың жарамдылығын қарап шыққан механиктер көліктен еш олқылық таппаған. Айта кетейік, бүгін күндізгі сағат 3 шамасында Қонаев көшесінің бойында жолаушылар мінген автобус жол апатына ұшыраған еді. Куәгерлердің айтуына қарағанда автобус алдымен тротуарға шығып кеткен, сонан соң бағанаға соғылған. Жарнама декорациясына соқтығысқан. Соның салдарынан 23 адам медициналық көмекке жүгінген. Көбінде әртүрлі дене жарақаттары.